Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбат тұрақ алтынның нарқы менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүрген тілім деп тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліме түңілмедім. Бақытым бар үшінші Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. Отты сөндірген жалған жан барсыңдар ма? Ойланбай ақ кел дағы отау деген. Түтін түптен өз өрбеген көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жаныңды ұста, жақсылық күтпегенсің. От емес, оқ салсаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Менен ондай бақыттан жаратаман. Үш күн нұрын төгеді аспаннан Атырау, Арқа, Алатауға.